Әпке, өзің ойлашы, мені апта соңына дейін жалғыз қалдырып кетпекші. Міне бақыт. Беренжан, тұтқан апама берші, апамен сөйлесейін. Бері қара, апама Беренді онда неге жалғыз қалдырасың деуші болма. Беренжан, маған бұл ұнамайды. Жалғыз жүргенде саған бірдеңе болып қалса ше? Өзің 15 жасыңда достарыңмен бірге тауға шықтың ғой. Біз ол кезде бүкіл мектеп барғанбыз. Басқасымызда мұғалімдер болды. Біз ол кезде бүкіл мектеп барғанбыз. Басы қасымызда мұғалімдер болды. Оның үстіне шетелге шыққан жоқпыз ғой. Әпке, Берен, өтінем, қане апама берші. Жоқ, бермеймін. Берен, сенен өтініп сұрадым ғой. Бер қане. Жоқ, бермеймін, тұтқан қоям. Тоқта, әкем сөйлеспекші, күте тұр. Егер бұл жоспарға балта шабатын болсаң, бұдан былай бетіңді көрмей кетем. Жасаған бүкіл жақсылығымның күл талқанын шығарам.